Бұл жаңалықтар шығарылымы. Студияда Жамбыл Зейнолла және әріптесім сурды аудармашы Самал Жантемір. Мемлекет басшысы Нұрсұлтан Назарбаев жоғарғы сот төрағасы Қайрат Мәмиді қабылдады. Кездесу барысында 100 нақты қадам ұлт жоспарының іске асырылу мәселелері, сондай-ақ биылғы 8 айдағы сот төрелігін жүзеге асыру қорытындылары мен еліміздің судьяларының алдағы 7-ші съезіне дайындық барысы талқыланды. Жоғарғы сот төрағасы ұлт жоспарының сот жүйесіне қатысты барлық 10 қадамы орындалғанын айтты. Ұлт жоспарында көзделген реформалар республиканың сот құрылымын және сот ісін жүргізуді одан әрі жетілдіруге зор серпін берді. Сот сатыларын оңтайландыру сот төрелігіне қол жетімділікті айтарлықтай жеңілдетуге соңғы шешімді қабылдау уақытын қысқартуға мүмкіндік туғызды. Қайрат Мәми инвестициялық дауларды қарайтын жоғарғы соттың мамандандырылған алқасы мен Астана қалалық сотының мамандандырылған құрамы, сондай-ақ жоғары сот жанынан құрылған халықаралық кеңес толыққанды қызмет атқарып отырғанын мәлімдеді. Кездесу қорытындысы бойынша елбасы сот жүйесінің жұмысын одан әрі жетілдіру және судьялардың 7-ші съезін өткізуге дайындық жөнінде бірқатар нақты тапсырма берді. Ұлт жоспарының 5 реформаның 2-ші тармағы заң үстемдігіне арналған болатын. Сол заң үстемдігі бойынша 100 адамның 26-сы заң үстемдігін іске асыру жөнінде. Соның 11-і сот жүйесіне тікелей байланысты еді. 11-і бойынша да түгелдей қажетті заңдарға өзгерістер енгізілді. Біз оны практикалық кезеңін бастап кеттік. Мына 8 айдың қорытындысы біздің жасаған қадамдарымыздың бәрін оң екенін дәлелдеп отыр. Әсіресе мына 5 сатылы сот жүйесінен 3 сатылы сот жүйесіне көшіп, ол 1 қаңтардан бастап іске кірісіп кетті. Енді әдеп сақтамай ережені елемей есірген депутаттар жазаланатын болады. Бүгін мәжілісте депутаттық этика жөнінде кеңес құрылды. Оның құрамында барлық саяси партиялардың өкілдері бар. Атап айтсақ, Сауытбек Абдурахманов, Құралай Қаракен, Евгений Козлов, Екатерина Никитинская, Шафхат Өтемісов пен Тұрғын Сыздықовтан құралған депутаттар кеңесін Қуаныш Сұлтанов басқарады. Оның айтуынша, бірнеше мәрте ережені бұзған халық қалаулысы тәртіпке бағынбаса мандатынан айырылуы да мүмкін. Барлық заңға сәйкес болуы, мысалы депутат қандай да біреуді сынайтын болса, тек қана тексерілген фактымен айтылатын, не болмаса жай болжамменен қалай болса солай бір сөйлеуге болмайтын жағдайлар, солар ескерілу керек. Содан кейін депутаттың өзінің депутаттық міндеттерін өте жауапкершілікпен атқару. Бұл кеңес депутаттық әдеп ережелерін бұзған жағдайда тиісті заңдарды басшылыға ала отырып, орталық сайлау комиссиясымен бірлесіп, депутаттық этиканы бұзуға жол бермей, оның ішінде керек уақытта жазалау шараларын қолдану жөнінде ұсыныстарды әзірлейтін болады. Елімізде 2247 компания банкротқа ұшырауы мүмкін. Олардың екінші деңгейлі банктерге берешегі 286 миллиард теңге. Қарыз 2 айдың ішінде қайтарылуы тиіс. Бұл ретте жеке серіктестікпен несие беруші бітімгершілік келісім орнатып мерзімді ұзарта алады. Сондай-ақ банкроттықты оңалтудың басқа да тиімді тұстары бар. Тиісті заң былтыр күшіне еніп, жүздеген компания қауіптің алдын алған еді. Кредитор мен борышкер екеуі өздері келісімге келу керек. Біз көмектесеміз, салық төлеуден бір отсрочка беруге, бір жылға дейін біз отсрочка бере аламыз. Вот сондай жерлерде көмектесеміз. Но бірақ кәсіпкер мен борышкер мен кредитордың арасына мемлекеттік орган араласпауға тиісті деп мен өзім де ойлаймын. Ал Семейде көпқабатты тұрғын үйлердің 86% жылу қабылдауға әзір. Жауапты мекеме басшылары құбырларды жөндеп бітуге таяп қалғанын айтады. 25-ші қыркүйекте жылу жүйелерін сынақтан өткізу басталмақ. Отын қоры бойынша Қаражыра кенішімен келісім жасалған. Соған сәйкес күніне 45 вагон көмір жеткізілуде. Жалпы жылу коммуна энергокәсіпорнына халықтың берешегі 340 миллион теңге. Қазанның 15-сіне дейін қарыздың біразы өтелуі тиіс. Отопительный сезон, мы все знаем, что жылу маусымы 15-ші қазанда басталады. Алайда күн райы күрт суытса, ертеректе басталуы мүмкін. Мәселен, өткен жылы сынап бағанасы 0 градусқа дейін төмендеп, қазанның 2-сі күні бастауға мәжбүр болдық. Биыл да байқаймыз, егер қажеттілік туындап жатса, кез келген уақытта жылу беруге сақадай саймыз. Биыл қала бюджетінен жылу коммун энерго кәсіпорнында ағымдағы жөндеулер жүргізу үшін қосымша 105 миллион теңге бөлінгенін де айта кеткен жөн. Өзбекстан
Өзге де жаңалықтарға. Сыртқы істер министрі Ерлан Ыдырысов бастаған қазақстандық делегация Біріккен ұлттар ұйымы бас ассамблеясына қатысуда. Олар сессияның жалпы отырысына қатысты. Халықаралық ұйым мінберінен сөз сөйлеп, Қазақстанның Біріккен ұлттар ұйымы қауіпсіздік кеңесіне мүшелігіне қатысты мәселелер бойынша кездесулер өткізеді. Біріккен ұлттар ұйымындағы түркі тілдес мемлекеттер ынтымақтастығы кеңесінде сыртқы істер министрлерімен кездесіп, Бішкекте өтетін 6-шы саммиттің дайындығын талқылады. Ерлан Ыдырысов Германия, Украина, Канада, Ирландия және Боливиялық әріптестермен өткізген екіжақты кездесу барысында ынтымақтастық және Қазақстанның 2017-18 жылдардағы Біріккен ұлттар ұйымы қауіпсіздік кеңесіне мүшелігі, Германияның Еуропадағы қауіпсіздік және ынтымақтастық ұйымына төрағалығы және Минск келісімін жүзеге асыру мәселелері қаралды. Ислам ынтымақтастығы ұйымының бас хатшысы Ияд Аль-Маданимен кездесуінде 2017 жылы Астанада өтетін саммитке дайындығы пысықталды. Қазіргі міндетіміз жаһандық бейбітшілік, тұрақтылық, қауіпсіздік пен дамуға қатысты елбасы бастамасын жүзеге асыру. Бұл дегеніміз ядролық қарусыз әлем құру, халықаралық лаңкестікпен күресу, тұрақты дамуды қамтамасыз ету. Бүгінгі сессияда Қазақстанның жасыл экономиканы дамыту қағидасын қолдайтынын тағы қуаттаймыз. Жыл соңына дейін климаттың өзгеруі жөніндегі Париж келісімін бекітетінімізді айтамыз. Бұл сессия Қазақстанның 2017-2018 жылдарға Біріккен ұлттар ұйымы қауіпсіздік кеңесінің тұрақты емес мүшесі болып сайланғанымен де маңызды. Біз өз аймағымыздың дамуына, Орталық Азиядағы тұрақтылық пен қауіпсіздік мәселесіне ерекше назар аударуға тырысамыз. Ал бұл мәселе Ауғанстандағы жағдаймен тікелей байланысты болғандықтан оған да зор мән береміз. Аргентинада Сириядағы азаматтық соғыстың қасіреті көрсетілген инсталляция пайда болды. Тың жоба Amnesty International құқық қорғаушы ұйымының идеясы. Белсенділер осылайша кезекті рет таяу шығыстағы жағдайға назар аударуды ұсынуда. Тілшіміз Жұлдыз Атагелдиева сабақтайды. Аргентина астанасы Буэнос-Айрестегі метрода Сириядағы сұрапыл соғыстың сұмдығын бейнелейтін бөлме ашылды. Оған мұрындық болған құқық қорғаушылардың бұл жерді таңдауда бекер емес. Өйткені жерасты жолымен аптасына кемі миллион адам арлы-берлі ағылып жатады. Осылайша белсенділер қарулы қақтығыс қасіреті мәселесіне көп адамның назарын аудармақ болған. Біз Сириядағы жағдай туралы тек жаңалықтардан ғана естіп білетінбіз. Ал мына бөлмеге кіріп өзімді сол сойқанның ортасында от кешіп жүргендей сезіндім. Терең ойға батырып, ерекше әсер ететін инсталляция екені сөзсіз. Әсіресе балалы шағалы адамдардың азап ойын қазағылады екен. Метрода ашылған бұл бөлмеге кез келген адам кіре алады. Терезе орнына қабырғаға экрандар орнатылған. Онда жойқын жарылыстармен атыс шабыс бейне жазбасы жүріп жатады. Келушілер сириялықтардың күн сайын осындай сұмдықты бастан кешетінін түсініп, қатты қынжылып отыр. Терезеге қарау оңай болмады. Бір жағынан Сирияда тұрмайтыныма қуанып кетсем, екінші жағынан ондағы халықтың жан төзгісіз жағдайын ойлап жүрегім қанжылайды. Бұған дейін Аргентина президенті 3000-нан астам сириялық босқынды қабылдауға дайын екенін жеткізген. Ал Нью-Йоркте өтіп жатқан Біріккен ұлттар ұйымының бас ассамблеясының 71-ші сессиясында сөз сөйлеген Маурисио Макри мигранттардың интеграциясы мен қауіпсіздігін қамтамасыз ету үшін арнайы топ құрылғанын атап өтті. Жұлдыз Атагелдиева, Әсем Хасенқызы, Хабар 24. Ал Индонезияның Ява аралында толассыз жауған нөсер соңы су тасқынымен лай көшкінін ұласты. Табиғи апат 20 адамның өмірін жалмаған, тағы 30 тұрғын жарақат алып ауруханаға түсті. Дәрігерлер олардың төртеуінің хал үстінде жатқанын айтады. Ауа райының қолайсыздығы кесірінен 3 индонезиялық жоғалып кеткен. Оларды іздестіруге құтқарушылармен қатар сарбаздар мен еріктілер тобы да қатысуда. Егемендіктің еңселі сақшылары. Ақтөбеде осында атаумен патриоттық әндер байқауы өтті. Ел тәуелсіздігінің 25 жылдығымен Қазақстан халқы тілдері күніне арналған шараға құқық қорғау органдарының қызметкерлері қатысты. Сонымен бірге ішкі істер министрлігіне қарасты Ақтөбе заң институты мен әуе қорғаныс күштері институтының курсанттары да бақ сынасты. Алдын ала іріктеуден өткен 8 қатысушы отан туралы әндер шырқады. Олардың басым бөлігі шетінен өнерлі шенді қыздар. Патриоттық әндер жігерлі жігіттердің рухын көтеріп азаматтық белсенділігін арттырады. Байқауға қатысушылардың барлығы да сый сияпаттан құр қалмады. Үздік өнер көрсеткендер алғыс хаттармен марапатталды. 4 жыл шамасында өлең айтып келемін осы құқық қорғау қызметі саласында. Өлең айтып, өзіме ән жақын болғандықтан осындай тамаша ән айту өзімнің сүйікті хоббиім дейді ғой, сүйікті ісім болып табылады. Батырхан Шүкеновтың отанан әні, Ескендір Қасанғалиев ағамыздың атам екен және де көктемнің желбіреген әнін өзім ойдағыдай орындап шықтым деп ойлаймын.
Қазақ биінің шапаны мен төс белгісі қандай болған Астанада өтіп жатқан көрмеде құнды жәдігерлерді тамашалауға мүмкіндік туды. Мұнда Қазақстандағы сот билігінің тарихы мен қазіргі келбетінен сыр шертетін 50-ге жуық экспонат пен 200-ден астам сурет қойылған. Сондай-ақ 1993 жылғы конституцияның түпнұсқасы мен елбасы қол қойған сот жүйесі бойынша заңдардың көшірмелері де бар. Шара еліміздің судьяларының 7-ші съезіне орай ұйымдастырылды. Тәуелсіздік сарайындағы көрме жұмысы 7-ші қазанға дейін жалғасады. Бүгінгі Қазақстан Республикасының сот жүйесі басқа тәуелсіздік ТМД елдерімен салыстырғанда әлдеқайда алда тұрған онда мақтанышпен айтуымызға болады. Біз бүткіл әлемдік стандартқа сай заңдардың бәрін жазуға тырыстық, соларды жаздық та солардың заңдардың шеңберінде қазір Қазақстан Республикасы сот жүйесі әлемдік стандартқа сай сот жүйесінің біріне айналып отыр деп айтуға болады. Ал өзге ұлт өкілдері ұлы Абай шығармаларын жатқа оқып жарысты. Астанада дәстүрлі Абай оқулары республикалық байқауы бастау алды. Тәуелсіздіктің 25 жылдығы мен Қазақстан халқы тілдері күніне арналған шараға облыстық байқауларда топ жарған жастар қатысты. Тілі мен ділі бөлек болса да, хакім Абайдың шығармаларын жатқа оқыған өрендер осылайша мемлекеттік тілге Қазақтың әдебиеті мен бай мәдениетіне деген зор ықыластарын танытты. Қатысушылар ұлы ақынның өлеңдері мен қара сөздерін құржаттап қоймай, мәнерлеп оқып берді. Әрине, оның ішінде өз басқұрт болғаннан кейін ала-құласы болуы мүмкін, бірақ жалпы ниеттің түзулігі, осындай ықыластың жылдан жылға артуы, бұл біздің фестиваліміздің ғана табысы емес, бұл қазіргі біздің қазақ тіліміздің, мемлекеттік тіліміздің табысы. World Skills ұлттық чемпионатының жеңімпаздары Еуропа біріншілігіне қатысуға ұсынылады. Бұл туралы байқау ұйымдастырушылары мәлімдеді. Айта кетейік, World Skills жұмысшы мамандығының мәртебесін арттыру және дәріптеуге мақсатталған халықаралық қозғалыс. Қазіргі таңда оның құрамына 75 мемлекет кіреді. Жоба елімізде былтыр алғаш рет 7 кәсіп түрі бойынша өткізілсе, биыл бұл көрсеткіш 15-ке жетті. Шараға еліміздің барлық өңірінен 140 үміткер қатысты. Бірінші орынды Ақмола облысы жеңіп алды. Биылғы жеңімпаздарымыз Швеция қаласында өтетін конкурсқа қатысатын болады. Оның ішінде біз 5 мамандық бойынша қатысамыз биылғы жылы. Және де биылғы жеңген жеңімпаздарымызды осы 2 ай бойы Астана қаласында дайындауды көздеп отырмыз. Жеңімпаздарымыз әр қарай осы World Skills халықаралық чемпионатына қатысып, үлкен жетістіктерге жетеді деген ойдамын. Ал елордада алтын қылыш атты халықаралық турнир өтуде. 5 жылдан бері дәстүрге айналған жарысқа Британия мен Қырғыз елінен де спортшылар келді. Бүгін қыздар арасында арапира бойынша чемпиондар анықталуы тиіс. Ерлер арасында шығыс қазақстандық Темірлан Қалиев топ жарды. Ол финалда солтүстік Қазақстан облысының өкілі Виталий Гладковты ұтты. Қыздар бәсекесіне келетін болсақ, үздік үштікте Даяна Түспекова мен Күлжан Түсіпжанова бар. Астаналық Дана Кәкенованы да осы тізімге қосуға болады. Ел чемпионы атанған үшеуде ересектер сынына енді араласып жүр. Қазан айының аяғында Жапонияда Азия біріншілігі өтеді. Біз атаған үш спортшы да сол сында ел намысын қорғауы тиіс. Алтын қылыштың жартылай финалында Күлжан қарсыласын 15-0 есебімен ұтты. Фехтованияда ең жақсы көрсеткіш болып табылады. Қазір бізде Астанада Астана қылышы 5-ші халықаралық турнир өтуде. 5-ші жыл. Мен қазір мен финалға өтіп отырмын. Полуфиналдан өттім. Кеше ерлерде бітті жарыс. Онда бізден Семейден Калиев Тамерлан чемпион болды. Бірінші орын алды. Мықтылар бар Семейде көп. Семейде рапира мен шпага. Әзірге айтарымыз осы, дені қойып тыңдағандарыңызға.